Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен ерекше пицца жасайтын боламын. Қамырымыз әдеттегідей пиццаға арналған ашытылған қамыр, өте жұмсақ. Қамырды жұқа етіп жайып аламыз, ұн сеуіп, ұнды көбірек себу керек, себебі жұмсақ болғандықтан жабысып қалады. Немесе егер ұн көп сепкіңіз келмесе, қамырды 2 пергамент қағаздың ортасына қойып жайыңыз. Енді қағазбен бірге пісіретін табаға, яғни противенге саламыз. Мен бүгін тағы бір өзгеріс енгіздім. Соусқа, яғни кетчупқа 50 грамм дайын томат шырынын қостым. Меніңше осылай дәмдірек болады, әрі жаққанға да оңай. Қамырдың бетіне жақсылап жағып шығамыз. Қамырды әзірше қоя тұрамыз. Енді екінші құпиясын айтамын. Бүгін өзімде бірінші рет жасайын деп тұрмын. Салатын заттарды дайындап аламыз. Менде колбаса, қызанақ және қатты ірімшік. Әдетте 2-3 түрлі ірімшікті араластырып жасауға болады, бірақ бүгін мен басқаша жасаймын. Ірімшікті үкіштен өткізіп, оған сливки, яғни 100 грамм қаймақ немесе клейге қосамын. Менде шамамен 170 грамм ірімшік, оған 100 грамм клейге және 1 жұмыртқа қосамын. Бәрін араластырып қоямыз. Енді мен бұл пиццаның үшінші өзгешелігін айтайын. Мен тек қана қамырды 10 минут пешке қойып пісіріп аламын. 200 градуста қыздырылған. Содан кейін барып салмасын саламын. Бұл жерде колбасаның орнына кез келген тартылған етті қолдансаңыздар да болады. Енді осы заттардың бәрін салып болғаннан кейін шамамен 15 минутқа 220 градуста қыздырылған пешке пісіреміз. Он 15 минуттан кейін пештен шығарып, 50 грамм ірімшікті үккіштен өткізіп, үстіне себеміз. 2-3 минут тағы да пешке қоямыз. Бұл пицца үйдегілердің бәріне ұнады. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенемін. Менің каналыма жазылып, лайк басып өтіңіздер. Мен қуанып қалайын. Сау болыңыздар.